Жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы армысыздар. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі отырысында Астана процесінің тараптар үшін тиімді тұсы талқыланды. Ұйымның Сирия бойынша арнайы өкілі Стефан де Мисураның айтуынша, 9-шы раундта Идлибтегі ұшқан жағдайды тұрақтандыру мәселесі сөз болды. Мисураның пайымынша, Сирия мәселесін реттеу үшін жоғарғы деңгейдегі дипломатия қажет. Отырысқа қатысушылар бұл тұрғыдағы ойларын ортаға салды. Хотел бы воспользоваться случаем и поблагодарить также руководство Казахстана. Казахстан басшылығына бізге көрсеткен қолдауы мен халықаралық аренада асқан белсенділік танытып отырған үшін алғысымды білдіргім келеді. Әсіресе Астана процесін атап өтуге болады. Кеше Мистура Мырзамен біраз мәселені талқыладық. Барлығы бір ауыздан бұл шараның жемісті өткенін айтып жатыр. Мистура Мырза Ресей, Түркия және Иран мемлекеттерінің бірлесе ортақ шешімге келгенін басып айтты. Аргентина астанасы Буэнос-Айрес қаласында халық жаппай ереуілге шықты. Қала көшелеріне оппозициялық партия өкілдері мен кәсіподақ ұйымдары шықты. Олар үкіметтің халықаралық валюталық қорынан несие алуына қарсы. Бас көтерушілердің пікірінше 2001 жылы Аргентинаның қаржы дағдарысына ұшырауына осы қор себеп болған. Сол кезде үкімет реформасы ел экономикасын шетелдік инвестицияларға ашып, жергілікті компаниялар құлдырауға ұшыраған болатын. Дағдарыстың зардабын халық әлі күнге дейін тартып отыр. Айта кетейік, қазір Аргентинаның мемлекеттік қарызы шаш етектен, инфляцияның жағдайы да мәз емес. Ресей, Франция және Жапонияның көшбасшылары халықаралық сенім мәселелерін талқылады. Санкт-Петербург экономикалық форум аясында Ресей мен Франция президенттері Владимир Путин және Эммануэль Макрон, Жапония премьер-министрі Синдзо Абе, Қытай халық республикасы төрағасының орынбасары Ван Сейшан, сондай-ақ халықаралық валюта қорының жетекшісі Кристин Лагардтың қатысуымен пленарлық отырыс өтті. Пікірталас сенім экономикасын құру деп аталады. Қатысушылардың ойынша серіктестер арасындағы сенім, сондай халықтың мемлекетке жаңа технологияларға сенуі жаһандық экономикалық дамуға әкеледі. Жиын барысында Владимир Путин 4 негізгі басымдықты атап өтті. Олардың қатарында цифрландыру және ауқымды инфрақұрылымдық жобалар бар. Пренебрежение существующими нормами и утрата. Қолданыстағы нормаларды елемеу және өзара сенім жоғалту күрделі технологиялық өзгерістерге әкелуі мүмкін. Мұндай факторлар жүйені дағдарысқа ұшыратады. Бұл жалпы жаһандық экономикаға әсер етеді. Тіпті әлемдік даму үдерісін тежейтіні сөзсіз. Дегре минималь де ла конфианс, но. Алдағы 10 жыл ішінде сенімге сызат түсірмей, достық қарым-қатынасымызды нығайта түсу керек деп ойлаймын. Ол үшін бізде ортақ геостратегиялық мақсат болуы тиіс. Әр түрлі салада туындаған қиындықты еңсеріп, кедергінің көзін жою қажет. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақмола облысында экспортқа өнім шығаратын кәсіпорындар қатары көбейіп келеді. Қазір аймақта шетелдермен сауда байланысын орнатқан 80-ге жуық өндіріс ошағы бар. Осы жылдың алғашқы 90-да 106 миллион ақш долларының өнімдері шекарасқан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 31%-ға көп. Өңірде әсіресе бидай, ұн, ет және сүт секілді ауыл шаруашылығы өнімдерін экспортқа шығару бір жолға қойылған. Ал ТМД елдерінің қызығушылығын тудырған полиэтилен қапшықтары мен дөңгелек жабдықтары солтүстік аймақта тек Ақмола облысында шығарылады. Сондықтан бұл өнімдердің де экспорты тұрақты. Жалпы жыл басынан бері облыс кәсіпорындары 200 миллиард теңге жоқ өнеркәсіп өнімдерін өндірген. В основном мы экспортируем в первую очередь страны ЕС. Біз өнімдерімізден негізден Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне экспорттаймыз. Еуропа елдерінен Польшаға да өнім жөнелтіп тұрамыз. Ал ақмолалық ұның негізгі тұтынушысы Ауғанстан. Ол жаққа облыста шығарылған ұның 40% жіберіледі. Тәжікстан, Түркменстан және Пәкістанға тауық жұмыртқасы мен минералды сулар саудаланады. Кәсіпкерлік қызмет туралы жаңа заңның күшіне енуі ісін енді бастаған жастарға мол мүмкіндік береді. Ақтөбелік бір топ іскер азамат бұдан бұлай кәсіп жүргізу жеңілдейді деп отыр. Әсіресе мемлекеттік бақылаудың 30%-ға қысқаруы биік белестерді бағындыруға жол ашады дейді бизнесмендер.
Бұл екі серіктес бірігі башқан цех. Екеуде жас алға қойған жоспарлар ауқымды. Цехта техникалық текстилмен металдан түрлі бұйымдар жасайды. Жүк көлігінің тіркемесін қаптап, есіктерін ауыстырады. Шатырлар мен жол сөмкелерін тігеді. Баннерлер мен спорттық жабдықтарға тапсыр салады. Қалдықсыз өндірісте жиһаздар мен көлік салонын қаптайтын тыс жасап береді. Цехқа 10 адам тұрақты жұмысқа орналасқан. Келген материалдарды, әкелген трубаларды, сонымен қатар жаңа дайын материал өнімдерін жинау, каркас жасау, палаткілерге неше түрлі. Соны әртүрлі өлшемдегі палаткілерге және жүк көліктеріне артқы қақпалары, воротлары үстінде каркастарын жасау. Әзірге тапсырыс көп, иә. Серіктестер Нұрлан мен Арман бұған дейін бизнестің басқа саласында жұмыс істеп көрген. Алғашқы жылдары қиын болғанын айтады. Түрлі тексерістер, қатаң бақылау мен сансыз құжаттар істің алға жылжуына кедергі келтіріпті. Алайда соңғы екі жылда біраз оң өзгеріс болып, мемлекет тарапынан жасалып отырған жеңілдікті сезіне бастадық, дейді іскер жігіттер. Елбасының кәсіпкерлік қызмет туралы заңға қол қойғаны ойдағы жоспарды іске асыруға мүмкіндік береді, деп қуанып отыр. Заңдағы өзгертулер жұмысты жеңілдетеді деп ойлаймыз. Себебі біздің алға қойған мақсатымыз, жоспарымыз бар. Қазір цех ғимаратын жалға алып отырмыз. Әкімдік қала сыртынан жер учаскесін бөлсе, бөлек ғимарат салғымыз келеді. Сол кезде жүк көліктері еш кедергісіз келер еді. Елбасының кәсіпкерлікті қолдап отырғаны бізге күш береді. Жас кәсіпкерлер профилактикалық бақылау институтының болғанын қолдайды. Себебі бизнестің қырсырын енді меңгере бастаған жастар заң бұзушылыққа жол бермеу үшін бақылау болуы керек. Жалпы Ақтөбе облысында кәсіпкерлік саласы жақсы дам жатыр. Бұл кәсіпкерлік субъектлері 5,16%-ға өскен. Бұл салада 135 мың адам еңбек етеді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24. Өскеменде бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Аталған шараға қаладағы ірілі ұсақты 50-ден астам кәсіпорын мен мекеме қатысып, 400-дей жұмыс орын ұсынды. Екі қолға бір күрек іздеп келгендердің қарасы қалың, олар жұмыс берушілермен тікелей сұхбаттасып, нәтижесінде 200-ден астамы шақырту алды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, кәсіпорындар тарапынан әсіресе жұмысшы мамандығына сұраныс жоғары. Жұмыспен қамту бөліміне жыл басынан бері 2000 адам хабарласқан. Мамандардың пікірінше, олар басым бөлігі жастар, алайда бұл азаматтардың көпшілігі жұмысшы мамандығына қызығушылықтан пайды. Тіпті тегін оқып үйренуге де ынталы емес. Тегін курстар ай сайын жәрдемақы төлейміз. Үш айлық курстар. Газ электр дәнекерлеуші, электромонтер, аспашы, күзетші, тағы-тағы басқа мамандықтар бойынша. Оңтүстік Қазақстан облысында ер азаматтардың ғана қолынан келетін ерекше кәсіпті меңгерген бұрымды бар. Айжан Исаеваны мақтаралдық тұрғындар дәнекерлеуші маман ретінде жақсы таниды. Оның қолына шыққан үйге қажетті заттар қазір сұранысқа ие. Отағасымен бірге темірден түйін түйіп, кәсіп етіп келе жатқан нәзік жандының алға қойған жоспарда ұшаң теңіз. Ал созақтық Мадияр Төлеев те бизнес бастау бағдарламасымен қаржы алып, дәнекерлеу ісін жандандыруда. Сонымен қатар ауыл азаматтарын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Әріптесім Нұрбек Байбосынның бейне материалында. Айжан Исаева бала кезінен қуыршақтан гөрі темір терсекпен ойнауды құп көріпті. Нәзік жандағы үй шаруасынан бұрын дала жұмысын жасау ыңғайлы көрінеді. Мұнысын жұбайы Алла Назарда байқаған. Сосын отағасы Айжанға дәнекерлеу үстіндегі ең бірінші қауіпсіздік ережелерін сақтауды үйреткен. Қазір отбасы болып бірге еңбек етіп келеді. Мен өзім кішкентай кезімнен өзім ұлдардың арасында өстім, ойнап сөйтіп өзім ол сияқты беті өзім сондай нәрсеге қызығып кеткен. Темірмен. Маған әйелдердікінен қайта, еркектердікі қайта маған оңай сияқты көрінеді. Үйдің тірлігіне де жалпы ер кісінің жұмысына да үлгерем. Жетісай қаласында тұратын молдасыламптарға тапсырыс жетерлік. Ерлі зайыптылар аудандағы жекеменшік мекемелердің біріне қызмет етеді. Алла Назардың негізгі мамандығы музыкант. Өнер әлемінде із қалдырмағанмен 15 жылдан бері дәнекерлеуші болып жұмыс істеп келеді. Бұл салаға әйелінде баулып жүрген өзі. Өзі икемге келіп, жаңағы енді мен сваркі жасасым, сваркінді істеп, жасап,
неғылып, қолынан кебатқасын, мен ешқандай қарсылық білдірмін жоқым. Үйдің шаруасына кесек, үйдіңде тамақты дәмді қылып істейді, қолынан бар нәрсе келедінді. Ал созақтық жеке кәсіпкер Мадияр Төлеевті темірден түйін түйген шебер. Қарамағында 15 адамды жұмыспен қамтып отыр. Ауыл азаматы жеңілдетілген 3 миллион теңге көлемінде несие алып, кәсібін дамытқан. Тіпті бос кезінде дәнекерлеуші боламын деген жастар тәжірибеде өткізіп, дәріс береді. Әке шешеміз үйреткен, ол үйде жатып, ауыз ашып, алақан жаюды емес, кәсіпті нәсіп етуге үйреткен. Алдағы мақсаттарым халыққа айтып, мейлінше көмек қолымнан келген қызметімді аямай, соның арқасында өмір сүру. Қолжетімді кредит несие алып, соның арқасында осында жетістікке жетіп жатырмын. Алдағы уақытта да алатын ойымыз бар. Айжан, Мадияр сынды дәнекерлеу шеберлердің жұмысы көктем мен жазда қыза түседі. Тіпті қолдан қолға тимейді. Ал Айжанның жобы Алланазардың ендігі жоспары өзге өңірлерден тапсырыс қабылдап, үлкен нысандарда еңбек етіп. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24 оңтүстік Қазақстан облысынан. Елбасының бес әлеуметтік бастамасы солтүстік қазақстандық жастарды жігерлендіре түсті. Өйткені білім саласына берілетін грант тағы 20 мыңға артты. Бұл бірінші кезекте өңірлердегі кадр тапшылығын жоюға сеп болмақ. Тақырыпты әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Манаш Қозбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті өңірде жалғыз жоғары оқу ордасы. Бүгінгі күні мұнда 5 мыңнан астам студент білім алып жатыр, ал олардың тек 33% ғана мемлекеттік грант егер атанған. Әлия Баржанова солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті. Мектепті қызыл аттестатқа тамамдап, ұлттық бірыңғай тестілеуден 102 балл жинаған. Алайда бәсекелестер көп, ал грант саны шектеулі болған соң қазір ақылы бөлімде оқып жатыр. Елбасымыздың жаңағы құрған стратегиясы әрбір жас оқушыларға, болашақ студенттерге үлкен бір септігін тигізеді деп ойлаймын. Егер мемлекет бізге осындай бір көмегін тигізсе, бәрімізге де жақсы, әрі қарай оқуға да құлшынысымыз, талпынысымыз да болады деп ойлаймын. Жасыратын жоқ, соңғы бірнеше жылда мектеп бітірген солтүстік қазақстандық түлектердің басым бөлігі Қорған, Омбы және Түмен облыстарында білім алуда. Өйткені онда оқу ақысы арзан, оның үстіне таңдау көп. Сондықтан Петропавлдағы университет басшылығы биыл тағы қосымша 29 мамандық ашуды жоспарлап отыр. Наш вуз является многопрофильным вузом. Біздің университет көп салалы. Биылдан бастап енді медицина саласына қажетті мамандарды да даярлайтын боламыз. Сондай-ақ елімізде елбасы тапсырмасына сәйкес білім гранттары артпақ. Сондықтан солтүстік қазақстандық түлектер алысқа бармай, өзімізде оқиды деген ойдамын. Биыл өңірде 4000-ға жуық оқушы мектеп тәмамдайды. Сондықтан елбасының бұл бастамасы жігерлі жастардың жоғарғы білім алуына деген ұмтылысын еселейді. Самат Қайырденұлы, Түлген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл, хабар 24. Ақтөбеде өткен мерейлі отбасы ұлттық байқауының облыстық кезеңінде Айтпаевтар әулеті бас жүлдені жеңіп алды. Олар енді республика деңгейінде өтетін 5-ші ұлттық байқауда бақ сынайды. Қазақ елінің мерейін асырып әлемге талантымен танылған Димаш Құдайбергенов осы шаңырақта тәрбиеленген. Отбасының барлық мүшесі өнерден кенде емес, әулеттің ақсақалы Құдайберген ұлағатты ұстаздық қызметті атқарып, талай шәкірттің шырағын жақты. Жалпы облыстық байқауға қатысуға 500 өтініш түскен, олардың 27-сі іріктеліп, сайыстың соңғы кезеңіне өтті. Байқау қорытындысында 5 отбасы үздік деп танылып, сый құрмет көрсетілді. Отбасы сыйласықта болу керек. Отбасының енді мен үлкенімін деп айтуыма болады. Менің тараған ұрпақтар келді, мінекей қыздарым келді, немерелерім келді. Елордамызды тойладық біздер. Тәртіпті болу жөнінде, адамгершілік болу жөнінде, үлкенге қарсы шықпау жөнінде тәртіпті. Сосын мектептен сабақтан қалуға болмайды, қоғамымыз тұра қатысу керек деп солай тәрбиеледік. Шүкір сол тәрбиемізге балдар көнді, барлығын айтқанымыз істеді. Одан тараған ұрпақтарымыз да, кіші немерелеріміз сол жолымен келе жатыр. Соларды солай тәрбиелеуге тырыстық біз. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.